Қайырлы күн көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда мен Қайрат Советбекұлы және әріптесім Бұлбұл Қалнұр қызы. Қазір көретіндеріңіз. Екібастұздағы апатқа қатысты тергеу басталды. Үкімет басшысы жауаптыларға қандай тапсырма берді? Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Францияға ресми сапармен барды. Кездесуде екі ел президенттері не талқылама? Кәсіпорындағы кемшіліктерді түбегейлі шешу керек. Премьер-министр ArcelorMittal Теміртау басшыларына осыны айтты. Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ресми сапармен Францияға барды. Ол президент Эммануэль Макронмен сауда-экономикалық, инвестициялық және гуманитарлық салаларда келіссөздер жүргізбек. Сондай Қасым-Жомарт Тоқаев Францияның іскер топтарымен бірқатар кездесу өткізеді. Жылу инфрақұрылымның тозу көрсеткішіне талдау жасалуы керек. Премьер-министрдің орынбасары Серік Жұманғарин Екібастұздағы жағдайдан кейін қалалардың жылу жүйесіндегі проблемаларын бүге жүйесіне дейін тексеру қажеттігін айтты. Ол ақау шыққан нысанда жөндеу жұмыстарының жалғасып жатқанын жеткізді. Менің жағымнан, әлеуметтік жағынан бақылауда. Күнде біздер ақпарат аламыз. Не болып атқан? Қазір уақытта ауруханаларда қаншама адамдар жатыр. Зертханаларда қаншама әйелдер жатыр. Қаншама балдар жатыр. Температура қандай, ауа райы қандай. Енді керек болса ауруханалар Павлодарда дайын. Сол себепте үкімет мына әлеуметтік жағынан бүкіл шаруаны істеп дайындап қойды. Қазір Екібастұздағы апат бойынша тергеу басталған. Үкімет басшысы энергетика және индустрия министрлігіне Екібастұз жылу энерго мекемесіндегі технологиялық ережелерді бұзуға қатысты тексеру жүргізуге тапсырма берді. Әлихан Смайлов өндірістегі оқиғаға себеп болған барлық түйткілді тез арада шешу қажеттігін айтты. Премьер-министр Алихан Смайылов ArcelorMittal Теміртау компаниясының басшыларымен кездесіп, кәсіпорындағы кемшіліктерді түбегейлі шешуді талап етті. Компанияның ТМД бойынша вице-президенті Виджай Гойал мен бас директор Биджу Найырды қабылдаған үкімет басшысы жұмыскерлердің өлімімен жарақаттануына кеп соқтырған қауіпсіздік саласындағы олқылықтарды, сондай-ақ комбинаттың экологияға келтіріп жатқан зардабын сөз қылды. Өз кезегінде Виджай Гойал жуырда болған төтенше жағдайға өкініш білдіріп, мәселелерді шешу үшін Қазақстанға арнайы келгенін айтты. Кездесу соңында Алихан Смайылов компания жасауы тиіс міндеттемелерді үкімет ерекше бақылауында ұстайтынын ескертті. Қазақ киносының қоржыны тағы бір туындымен толығады. Толық метражды бұл фильм отандық рэп орындаушылар жайлы болады. Шытырман оқиғаға толы туынды өнер жолындағы қиындықты, достықты көрсетпек. Шулама деп аталатын көркем фильм көрерменге келесі жылы жол тартпақ. Бұл Шулама деген фильм рэп туралы, Қазақстандағы рэп туралы, бағана, және де достық туралы, рэп жолында әртүрлі жетістікке жетудің жолындағы әртүрлі қиындықтармен кездескен достар туралы және де сол достықтардың фильм барысында сақтап қала алмай. Алматыда киберспорт түрлерінен алғаш рет турнир өтті. Додаға қатысу үшін еліміздің 96 командасы өтініш білдірген. Жарыс киберспорттың үш түрінен өткізілді. Ақтық сынға тек 12 команда өткен. Ұйымдастырушылардың айтуынша алдағы уақытта мұндай сайыстар жалғасын табады. Турнирдің басты мақсаты жастарда киберспортпен таныстыру және оны кеңінен насихаттау. Жарыстың жүлде қоры 3 миллион теңге. Алматы қаласында және Қазақстанда осы киберспортты развитие киберспорта дейміз ғой, сол біріншіден, екіншіден жаңа социальный жағы бар. Социальный жағынан алатын болсақ, бұл іс-шараның мақсаты осы жастарымызға түсіндіру киберспорт дегеніміз не. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Сағат 19:00-де қорытынды жаңалықтарда қайта жүздескенше.